Алматы облысында мемлекеттік жекеменшік әріптестіктің аясы кеңейе түсуде. Аймақта көше жарықтарын тартуға жеке инвесторлардың қатысуы соның бір мысалы. Мүмкіндігі бар азаматтар қазірдің өзінде ұсыныстарын беріп жатыр. Ең таңдаулы жобалар конкурстық негізде анықталады. Қазір Жетісу өңіріндегі Талдықорған, Текелі, Қапшағай қалалары мен екі аудан орталығындағы бағаналарды және 25 000 жарық нүктесін ауыстыру қажет. Бұл жобаның жалпы құны 6,5 миллиард теңгеден асады. Аталған жұмыстарды мемлекеттік жекеменшік әріптестік бойынша жаңғырту бюджет қаражатын үнемдеуге кәдімгідей сеп болады. Көше жарықтарын бір ғана операциялық залдың өзінен реттеп отыруға мүмкіндік туады. Яғни қай нүктенің немесе қай шамның істен шыққан туралы мәлімет дер кезінде түсіп тұрады.